Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Егер осы хабарды толық білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписаться таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Егер сіз жазылған болсаңыз, онда біз бастадық. Телеграмда да сторис пайда болды. Тамыз айынан бастап бұл мүмкіндік барлығына қолжетімді болады. Telegram мессенджерінде жаңа мүмкіндік сториске іске қосылды. Ол экранның жоғарғы жағында орналасқан және тек премиум жазылымының иелеріне ғана қолжетімді. Тамыз айынан бастап бұл мүмкіндік барлығына қолжетімді болады. Әзірше адамдар басқа аккаунтқа жазылмаса да олардың стористерін көре алады. Сторис жариялау үшін қолтаңбаның жоғарғы жағында хабар жазу түймесінің жанындағы белгішені басу керек. Ол барлық пайдаланушыға, барлық контактіге немесе алдын ала таңдалған контактіге, жақын достарға қолжетімді болуы мүмкін. Фото мен видеоны өңдеп, әсемдеп, оның қолжетімді болу ұзақтығын 6, 12, 24 немесе 48 сағат деп белгілеп жариялауға болады.